Бісміллә рахман рахым деп айт әуелі. Бұл балам нағыз ғылымның сөзі мәуелі. Жүрегіңде зікір салауат, кеудемде жан аманат. Басымда тәж дәулет, құлағымда азан қаумет, көзімде нұр Мұхаммед, мұрнымда ырзық жәннет, қолымда қайыр сахауат, аяғымда жол шариғат. Бісміллә рахман рахым деп айт әуелі. Сары шал отыр қимақ боп миға сәуені, немересіне күнде үйрететін бе әуені. Баланың басын қатырып дейді баласы, келінімен де бітпей жүрген бір дау еді. Немере жалтақ, әке шешеден мұш көрген, жұбатады ата, өксігін тыйып ішкерген. Оқыған жанның көрмедім дейді оңғанын, келмеске кеткір советтік сары шкөлден. Ішкендері арақ, жегендері нәжіс колбаса, не болар Құдай назарын түзу салмаса. Мойныңда парыз сүннет, уәжіп мұстахап, жүзіңде иба әдеп, қалыбыңда иман әдет, иығыңда қос періште ой берекет, беліңде кемер қуат, тізеңде ізет құрмет, нәпсіңде сабыр қанағат, рухыңда ақыл парасат, алдыңда ақ құбылаң пір тариқат, мақсатың дүр хақиқат болмаса, сүрген ғұмырың, көрген қызығың далбаса. Баталған пірден атамнан қалған сөз еді, үйреніп ал балам, көп жүре қоймаспын мен даса. Әке қайғысы тазармай жатқан қора көң, шешенің зары сабағын үлгереді ол әрең. Шырғаға түсіп бала жүр кетсе қасынан, ертең өлем деп қорқытады атам оламен. Ұзамай сары шал аттанып кетті молаға, баласы қалды ие боп өзі қораға. Қақ деп қалғанда атасының түскен аузынан, сар бала ұзақ жылап жүреді далада. Өткен бір жолы өлтіріп шеше сабасын, ата жоқ сірә көрсетер ағын панасын. Көршіген бірге байырып кетті әйтеуір, өй өңшең қарлар, ұрма деп шалдың баласын. Әке қытымыр, көбейген шаруа енапат, шеше көк айыл, әкесін айтып сабатат. Мектептен шыға үйіне қайтпай сар бала, молаға қарай еңіреп жылап баратат. Өлімі шалдың соққы болды бұл ғаламат, шамның түбінде сабақ оқиды қабағат. Қалғып баратып, түйіп қалғанда шешесі, жыбырлай деріні, жүрегінде зікір салауат. Бісміллә рахман рахым деп айт әуелі.